Шыбындар бетінде жүргенде Марк ақыры жерде оянып, басын өлтіретіндей ауырып тұрғанын сезетті, оны көп ішкеніне кінәлайды. Сол кезде бір түрлі иіс шығады. Бұрылып қараса, шыбындар басқан өлі тышқан жатыр. Қатты шошыған Марк орнынан тұрып, өзі өте оғаш бөлмеде екенін түсінеді. Бөлме қабырғадағы шкаф пен төбедегі шамнан басқа бос тұр. Үлкен темір есік бұл жердің қойма екенін көрсетеді. Марк есікті ашпақ болады, бірақ тұтқасы қозғалмайды. Сосын есікті ұрып, достарына ашуын сұрап, бұл олардың қалжыңы деп ойлайды. Бірақ ешкім жауап бермейді. Телефонын пайдаланбақ болғанда сигнал жоқ екенін көреді. Шкафты да ашпақ болады, бірақ құлып қозғалмайды, ішін көре алмайды. Шкафты иіскемек болғанда шыбындар тағы мазалайды. Марк қауіпсіздік камераларын іздейді, бірақ ешқайсысын таппайды. Егер құтқармасаңдар, бөлмеге зәр шығарамын деп қорқытады. Жауап болмаған соң қабырғаға зәр шығарып, тұтқындаушыларын балағаттайды. Келесі бірнеше сағат бойы Марк жай отырып, өзімен сөйлеседі, қалай осында қалғанын болжап көреді, бірақ ештеңе есіне түспейді. Егер біреу тез келмесе, еденге дәрет сындыруға мәжбүр болатынын түсінеді. Сосын айқайлай бастайды, аш екенін, шөлдегенін, жұмыс күнін өткізіп алғанын, бастығына қоңырау шалу керектігін айтады. Есікті ұра бастайды, тіпті белбеуін шешіп, қаттырақ шу шығарады, бірақ бәрі бекер. Бірнеше минут бойы жауап болмауына және өлі тышқанның иісіне шағымданған соң Марк шкафты түйіп көреді, ол да ештеңе өзгертпейді. Сосын шкафтың үстіне шығып, шығарыңдар деп талап етеді, тағы айқайлайды, бірақ нәтижесіз. Келесі күні тышқанның денесінде құрттар пайда болады. Марк еденде ұйықтап оянып қараса, ештеңе өзгермеген. Телефонын тексереді, абайсызда түсіріп алғанда сынып қалады. Ол бәрібір пайдасыз еді, өйткені сигнал жоқ. Шөлге шыдай алмай, Марк аяғынан зәр шығарып, оны ішіп денесін ылғалдандырады. Дәмі жиіркенішті, сондықтан сыра деп елестетеді. Тағы біраз айқайлаған соң дымқыл аяқ киімін киіп, тышқанды есікке теуеді. Сосын шамды ұрып көреді, ішінде бірдеңе барын байқайды. Қаттырақ ұрғанда шам түсіп, кілт тауып алады. Марк қорқады, бірақ шкафты ашады, ішінде 2 газ баллоны мен кейбір құралдар барын көреді. Алдымен Марк балға мен қашауды есікке қолданады, бояуды бүлдіреді, бірақ металды оймайды. Келесіде баллондарды ашуға әуреленеді, құралдың бірі көмектеседі. Барлық жабдықты жинауға біраз уақыт кетеді, өйткені ол оған үйренбеген, бірақ ақыры жұмыс істейтін жалын шығарғыш жасайды. Дереу жалынды төбедегі су шашқышқа бағыттайды, бірақ ештеңе болмайды. Кейін Марк жалын шығарғышты есікке қолданады, металда күйік ізі пайда болады, бірақ сынбайды. Күйген жерді балғамен ұрып көреді, бірақ бекер. Тым ашулы Марк шкафты еденге лақтырып, біраз ұрады. Сосын оның үстіне шығып, су шашқышқа жетіп, балғамен сындырады. Келесі бірнеше минут бойы Марк қол жеткен барлық нәрсеге ашуын шығарады, бәрі парша-парша болады. Денесінің суын тым көп жұмсап жатқанын түсінгенде ғана тоқтайды. Еденде отырып, қазіргі жағдайы туралы білетіндерін ой елегінен өткізеді, біреу оны баяу өлтіріп, азап шегуін көргісі келеді деп тұжырымдайды. Сол кезде қабырғада тесік барын байқап, құралдармен үлкейтуді шешеді. Жұмыс істегенде шаң көзіне түседі, бірақ ол оны одан бетер ашуландырып, кек алуға құлшындырады. Балғамен қолын ауыртса да, Марк жұмысты жалғастырады, шын қалпына келтіру үшін ғана демалады. Ақыры тым шаршайды, тыныс алу қиындайды, сондықтан контейнерден газ жұтады, ол есінен танып қалады. Бақытымызға тез оянып, жаман нәрсе болмай тұрып баллонды жабады. Келесіде тышқан денесіндегі құрттарды жейді, оларды пайдалы және органикалық деп мысқылдайды. Дәмі жиіркенішті, бірақ мүмкіндігінше көп жейді. Соңында аяқ киіміне тағы зәр шығарып ішеді, ол құсқысы келтіреді. Қабырғада біраз жұмыс істеген соң Марк металл арматураларды табады. Дереу жалын шығарғышты алып, жалын мен металды сәтті сындырады. Қабырғаның ортасына жеттім деп ойлап, жақында шығамын деп жариялайды. Сосын шкаф үстінде ұйықтап қалады. Кейін шыбындар Маркты тағы оятады, ол дереу тесікте жұмыс істей бастайды. Бұл жолы ұзақ шыдап, ақыры екінші жағына жетеді. Сөйлескенде ешкім жауап бермейді, сондықтан тесік денесін сыйғызатындай үлкен болғанша жұмыс істейді. Көп әуреленген соң екінші бөлмеге жетеді, дәл сондай қойма екенін көріп, қатты көңілі түседі. Бұл есік те ашылмайды. Марк қатты ашумен есікті ұрады.
Бұрылып қарағанда құлаған шам, табыт және төбеден ілінген шынжыр барын байқайды. Шынжырды тартса, шам жанады. Табыттың ішіндегі мүмкін нәрседен қорқып, Марк тесік арқылы қашауын алады, қару ретінде. Сосын табытты ашады, ішінде ұйықтап жатқан әйел барын көреді. Оны бірнеше рет түртеді, ештеңе болмайды, бірақ біраздан соң әйел айғайлап оянады. Әйел Марк оны ауыртқысы келеді деп ойлап қорқып, есікке жүгіреді, түсінбейтін тілде сөйлейді. Есік ашылмаған соң әйел тесік арқылы екінші қоймаға өтеді. Марк оның соңынан еріп, бәрі жақсы деп айтады, бірақ ол одан бетер айғайлайды, сондықтан ол қалады. Бәрі жақсы деу қаншалықты күлкілі екенін түсініп, құлап күледі. Әйел тесік арқылы тышқанды лақтырғанда ғана тоқтайды. Марк шамды өшіріп, табытта ұйықтауды шешеді. Әйел қойманы тексереді, бұрышта зәр шығарады. Келесі күні әйел тесіктен қашау ұстап өтіп, Маркты түртіп оятады. Олар әлі тұзақта екенін көріп, ол бұрылып қайта ұйықтайды. Сондықтан әйел барлық шамдарды жағып, оған қашау береді. Марк табыттан шықпақ болғанда құлайды, әйел оған балға береді, тағы бір тесік жасағысы келетіні анық. Оған келесі қабырғаны таңдатқан соң Марк әйелге қашау ұстатады да өзі балғалайды. Бірақ әйел ауырып қалудан қорқып, қолын тартып алады. Ол осылай ынтымақтаспаған соң Марк қашау ұстап, оған балғалауға рұқсат береді. Әйелдің күші жетпейді, қабырғада тіпті сызат түспейді. Сондықтан Марк бәрін өзі істеуге мәжбүр болады. Демалған сайын әйел аздап жұмыс істеп көреді, бірақ қолын ауыртып алады. Марк оны қарап тұрып, кім салғаны туралы ойланады, оған тартыла бастайды. Кенет әйел зәр шығару үшін екінші бөлмеге жүгіреді, Марк соңынан ереді. Сондықтан әйел шыны сынығын алып, өзін қорғайды, ол оны зорлағысы келеді деп ойлайды. Ол аяқ киімнің бірін лақтырып, қимылмен зәрін аяқ киімге шығаруын сұрайды, өзі ішу үшін. Алдымен әйел бас тартады, сондықтан ол айқайлайды, әйел ойын өзгертеді. Ол бұрылуды талап етеді, зәр шығарып, аяқ киімді қайтарады. Марк оның зәрін ішеді де, оған да ылғалдану үшін аздап қалдырады. Ол құрттарды да жейді, бөліскісі келеді, бірақ әйел бас тартады. Марк тышқанды алмақ болғанда әйел тоқтатады, өйткені ол көмектесудің орнына ауру әкеледі. Кейін Марк жұмыс істеп тұрғанда әйел Африкадағы үй өмірі туралы сөйлеп, жылайды, бірақ ол түсінбейді. Оны алаңдату үшін Марк нашар ән айта бастайды, әйел күледі. Оған да ән айтуды сұрайды, әйел дәстүрлі ән айтады, дауысы әдемі. Ол қабырғаны ұрып, ырғақ береді, Марк сол ырғақпен балғалай бастайды. Бұл оны алаңдатады, қолын балғалап алады. Қанап жатқанын көріп, әйел қалпағынан мата жыртып, қолын таңады. Енді Марк қашау ұстап, оған балғалауға мүмкіндік береді. Ол өте баяу болса да, абайсызда қолын ұрып алады. Бірақ ол жақсы деп, жалғастыруын талап етеді. Кенет есік тұтқасы қозғалады. Әйел ашуға жүгіреді, бірақ нәтижесіз. Марк соңынан еріп көреді, бірақ жұмыс істемейді. Ол есікті ұрып көмек сұрап айқайлайды, әйел жылайды. Бас тартпай, Марк қабырғаға қайтады да, әйелді балғалауды бастатады. Сол кезде есік тұтқасы тағы қозғалады, әйел ашуға жүгіреді, бірақ әлі буданбайды. Ашулы Марк тұтқындаушыларды азаптап, бір күні өлтіремін деп қорқытады. Дуэт жұмысқа қайта оралмас бұрын. Әйел балғалай бастағанда есік тұтқасы тағы қозғалады. Марк бұл тұзақ деп көрсетіп, елемеуді талап етеді. Балғалаған сайын тұтқа қозғалады, бұрылғанда ғана тоқтайды. Мұны түсінген соң дуэт есікке қарай жүреді, бірақ қарамай, артқа қарай жүреді. Бұл жолы есікті ашып келесі бөлмеге кіреді, ол да қойма. Мұнда ашық қабір, жазуы жоқ қызыл құлпытас және құлаған шамдар бар. Марк қабірді тексереді, ішінде ештеңе жоқ, сондықтан ол біз үшін деп ойлайды. Қабірдің ішінде қазуды жалғастыруды шешеді, әйел бұрылу амалы тағы жұмыс істейді деп үміттенеді. Бірақ қаза бастағанда есік сол күйі қалады. Көп сағат қазған соң Марк жеңіл қызбамен құлайды. Ол тұтқындаушыларға балағат айтып айқайлай бастайды, олардың әйелді жегізгісі келетінін ойлайды. Әйел өлетін шығар деп ойлайды, бірақ Марк мұндай қорқынышты істі ешқашан жасамаймын деп ант береді де, жылайды. Сонда әйел қолынан тартады, қозғалмаса шапалақпен ұрады. Марк тұруға күші жетпейді, сондықтан әйел оны теуіп, қолынан тартып, тесіктен шығарады. Енді әйелдің кезегі, бірақ Марктан айырмашылығы, тұтқындаушылардың орнына Құдайға айқайлайды.
Сосын жасын Марктың аузына тамызып, ылғалдандырады. Шарасыздықтан әйел Маркқа жүгінеді, олар еденде тәтті істермен айналысады. Жақсы ұйқыдан соң Марк шыбындардың орнына серігінің қасында оянады. Ол табытқа еңбектей жетіп, қаптаманы жыртып, әйелдің үстіне көрпе ретінде жабады да қайта ұйықтайды. Біраздан соң есік тұтқасы айнала бастайды. Марк тез әйелді оятып қозғалу үшін. Екеуі де өте әлсіз, әрең тұрады, бірақ бір-біріне сүйеніп, есікке қарамай артқа қарай жүреді. Ақыры ашылғанда бұрылып қараса, жәннатта екендерін көріп таң қалады. Олар адам мен Хауа болып шығады. Көп ынтымақтастық пен күш-жігерден соң бақытқа құқық алған. Жазылыңыз және хабарламаларды қосыңыз, осындай бейнелерді көбірек көру үшін. Көргендеріңізге рахмет.